Маңғыстау облысының жедел жәрдем станциясының көлік паркі жақын күндері толықтай жаңарады. Бүгін озық үлгідегі 20 реанимобильдің кілті тапсырылды. Оның 13-ші Ақтау қаласына, 5-і Мұнайлы ауданына, 2-і санитарлық авиацияға бөлінді. 30-шы қазанға дейін тағы 32 жедел жәрдем көлігі келеді. Бұдан бөлек, келер айда отандық УАЗ Патриот маркалы 2 реанимобиль жеткізеді. Індеттің ендігі толқынына тосқауыл қою мақсатында аймақ дәрігерлері 2 бірдей жылжымалы медициналық кешенге қол жеткізді. Олар Шалғай елді мекен тұрғындарына қызмет көрсетеді. Кешенде рентген аппараты, тіс емханасы мен зертхана бар. Сонымен қатар әйелдер дәрігері, терапевт пен көз, құлақ, мұрын ауруларын емдейтін дәрігерлер де ем шараларын жүргізеді. Бір тәулікте 3000 адамды қабылдайтын болады. Облыс орталығындағы білікті мамандардан құрылған ұжым жақын күндері жолға шығады. Біз қазір дайындық жұмыстарын кешенді жүргізіп жатырмыз. Қазан айының соңына дейін Жаңаөзен қаласы мен Бейнеу ауылында ПТР зертхана ашылуы керек. Қазіргі уақытта біздің облысымызда коронавирустан анықтайтын 5 зертхана бар. Бірі мемлекеттік, қалғаны жекеменшікте. Барлығын қосалғанда бұл зертханалар бір тәулікте 3700 ПТР зерттеу жүргізуге қауқарлы.